Ақтөбелік кәсіпкер жарнама саласына қажетті өнім шығаратын цех ашпақ. Әзірге қолында жобасы ғана бар. Бизнесін бастау үшін 150 миллион теңге жеке қаражатын жұмсайды. Өндірістік ғимараты да өз күшімен тұрғызады. Тек қондырғылар алуға 244 миллион теңге қаражат қажет. Сондықтан мемлекеттен қолдау күтеді. Биыл Ақтөбеден индустрияландыру картасына осы және бұдан бөлек тағы 6 жоба енеді. Олардың қатарында электр станциясы, химиялық заттар мен қозғалтқыш майын шығаратын зауыт және алюминий ұнтағы өндірісінің жобалары бар. Жалпы соңғы 3 жылда индустрияландыру картасына өңірден 76 жоба енгізіліп, 7000 адам жаңа жұмысқа орналасқан. Өндірістік өнім көлемін ұлғайып, қаржылық қамтамасыз ету көздері 102%-ға көбейген. Завод предусматривает цеха по пластику, по металлу. Зауытта пластиктен, темірден, ағашпен, әйнектен түрлі жарнамалық бұйымдар шығаратын цехтар болады. Өндіріс тек жарнама саласына қажетті өнімдер шығарып қоймайды. Тұрмысқа қажетті бұйымдар да жасаймыз. Мысалы, пластиктен тіс щеткалары, стакан, шелек сияқты заттар жасалады. Цехтарда барлық жағынан пайдалануға тырысамыз.